Екінші тиімділік: доставка бар ма деп жатыр Алматы, Талдықорғанға. Бізде екі жердеміз. Ағаның екі жерге 4-5 жылдан бері қысы жазы бордақымен айналысамыз. Үштөбеде, Үштөбе жақта негізі ағамның екі ұлында машина бар, Алматы, Талдықорғанға апарып беруі мүмкін. Текеліде менде машина жоқ, бірақ такси тауып, доставканы қарастыруға болады келісіп. Үшінші бір айтатын жағдай, жаңа айтылмай қалған: өкпе, бауыр, бас, сирақ, ішек, қарын, іш май, барлығы сіздерге тегін беріледі. Себебі біз сіздерден басқа да етпен айналысатын, яғни магазиндерге біз солай береміз. Магазиндерге қалай береміз, халыққа солай береміз. Үшінші, мереке мейрам, Құрбан айт, Ораза айт, Наурызда кездерінде сыйлықтарымыз үлкендеу болады, яғни ойнатылатындар, тиімділіктер сіздер үшін үлкен болады. Бізден тұрақты клиент болып, тұрақты отырған кісілер, яғни «Соғым» деген группамыз бар, бізден ет алғанның барлығын сол группаға қоса береміз. Анда санда жаңағыдей ерекше күндерде, мереке мейрамдарда, Құрбан айт, Ораза айт, осындай әйгілі мерекелерде біз тиімділіктерді үлкеннен жасаймыз. Анда мында жылына 2-3 рет қайырымдылықпен де айналысамыз. Соның үшін группаға кіріп алыңыздар. Бар қазақ бай болсын, әр қазақ бай болуға лайықты.